Шығыс Қазақстандағы бұқтырма су қоймасының үстінен салынатын көпір құрылысына инвесторлар табылмай жатыр. Құны 30 миллиард теңгеден асатын бұл жобаның жуық арада іске асатын түрі жоқ. Сондықтан судың арғы бетіндегі Күршім аудандағы жұрттың әлі қанша уақыт жол азабын тартары беймәлім. Кейбірі тіпті жергілікті халықтың үдере көшуінен қауіптенеді. Толығырақ күршімдіктермен жүздесіп, олардың мұң-мұқтажын тыңдап қайтқан тілшіміз Эльмира Ахметованың бейнематериалында. 27 мыңнан астам тұрғыны бар Күршім ауданының мына екі паромға қарап келе жатқанына талай жылдың жүзі болды. 55 жыл бұрын шығарылған қос кеменің бұл күндері тозығы жеткен дейді мамандары. Бақытбек Нұрпейісов паром қызметіне жауапты басты адам. Қызылсу өткелінде қызмет еткелі 20 жылға жуықтапты. Су көліктерінің шығыны көп, күтімі қиын екенін жасырмайды. Кеме жүрмесе қарайған елдің наразылығына ұшырайды. Желдің жылдамдығы 16, 18, 20-ға көтерілген жағдайда метр секунду паромдарға жүруге болмайды, тыйым салынады. Сол кезде мәшіндер саны жиналады да, халықтар қазір мына неге байланысты жүрмейді паромдар деген наразылықтар туып жатады. Жұрт базынасын орынсыз деу қиын, өйткені өлкедегі жалғыз қатынас осы өткелге тәуелді. Қыста паром тоқтайды. Алтай Зайсан ауданымен айналып Өскеменге жету әрі ұзақ, әрі жол сапасы сын көтермейді. Мына көліктердің барлығы Күршім өткелінен облыс орталығына қарай бағыт алған. Осайша күніне жоқ дегенде 400-ден астам көлік тасымалданады және 30-ден астам рейс жасалады екен. Бірақ та осының өзі бұндағы жергілікті жұрт үшін жеткіліксіз болып жатады. Бұқтырманың үстінен көпір салынады деген сөз естіген жолаушылар бастапқыда қалпақтарын аспанға атып қуаныпты. Алайда дәл қазір үміттерін үзген. Бәрін азабын тартса халық тартады, одан басқа ешкім нетпейді. Оны ешкім ойламайды. Жаппай қалаға көшіп жатыр. Көшіп жатыр, биылғаны 18 семья көшеді дейді боранның өзі. Үміт үзілді. Айтады, неше жыл болды, 10 жыл болды ма? Күнде жылда салады, жылда салады деп. Қайғыға да барамыз, қуанышқа да барамыз, соған ертерек жетсек деп ойлаймыз, кей кезімізде жетермей қаламыз. Көпір мәселесінің өлкедегі жұртты толғандыратын ең өзекті проблема екеніне Нұр Отан партиясының өкілдері де көз жеткізіп отыр. Біз 1200 анкетаны опрос жасадық. Ең халықтың көңілінде жүрген түйткіл мәселелерді сұрау бойынша сол 1250 анкетаның ішінде 1128 анкетасы 92%-дан жоғарысы осы бұқтырма су қоймасы арқылы көпір салу сұрағын көтеріп отыр. Бұқтырмада салынатын көпірдің құны 30 миллиард теңгеден асып жығылады. Су қоймасының ең тар деген 2 шақырымдық тұсынан салынбақ. Жобаға Корея, Түркия, Ресей, Қытай елдерінен талай инвестор қызығушылық танытқанмен соңында бас тартқан. Көпшілік оны қаржылай тиімсіз, өз құнын ақтамайды деп санаған. Енді жергілікті сала басшылары құрылыс мәселесін үкімет назарына ұсынбақ. Көпірдің ұзындығы 1300 метр болады. Екі жолақты көпір, көпірдің еңі 13 метр. Осы құжаттардың барлығын біз дайындап, қазір бюджеттік заявка дайындап, үкіметке осыныз заявка берейік деп отырмыз. Жалпы көпір Күршім, Зайсан, Қатонқарағай аудандарында байланыстырады. Өйткені ол жақтарда әлі бірде бір көпір жоқ дейді мамандар. Сондықтан құрылыс іске асса, Шалғайдағы бірнеше өңірдің барыс келісі жақсарып, ауқаты еселенері сөзсіз. Эльмира Ахметова, Руслан Мұхамедияров, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24.